Жастарды қолдауға арналған жеті қадам Павлодар облысында кең көлемді жоба жұмысын бастайды. Мемлекет басшысы Нұр Отан партиясының 15-ші съезінде берген тапсырмаларын негізге алған жоба бүкіл облыс жастарының мәселесін қамтиды. Жиында Жас Отан жастар қанатының басым бағыттары айқындалды. Бірінші қадам колледж студенттерін 100% жұмыспен қамту. Жастарды мемлекеттік бағдарламаға қатыстыра отырып кәсіпкерлікті дамыту, бизнеспен айналысу үшін гранттар мен несиелерді көбейту келесі қадам. Баспана кезегі де айтарлықтай азаяды. Облыста жастар үйі, балалар үйі мен интернат тәрбиеленушілері үшін 135 пәтерлі көп қабатты тұрғын үйдің құрылысы басталады. Салауатты өмір салтын қалыптастыруға көп мән беріліп отыр. Ертіс өңірінің 400-ден астам елді мекенінде модульді спорт алаңдары, 10 жабық мұз айдыны салынады. Ал балалардың бос уақытын тиімді өткізу үшін жасөспірімдерге арналған аула клубтарының жұмысы қайта жанданбақ. Ірі көлемді жобалардың қатарында Баянауылда жастар лагерін ашу тұр. Қазіргі таңда бізде жастарды жұмыспен қамту барысында сәтті қадам жобасы істелгелі жатыр. Оның басты мақсаты, мысалы, республикада өткізілді. Республикалық өткізу барысында көптеген жас жігіттер, қыздар өз-өздерін көрсетіп жұмысқа орналаса алды. Бізде Павлодарда сондай жоба ұйымдастырылып отыр. Соған байланысты біз жастарды жұмысқа орналастыруға көмектесетін боламыз.